Батыс Қазақстан облысында ауқымды су тасқынының алдын алу шарасы қабылданып жатыр. Үкіметтің тапсырмасы бойынша елді мекендерден үлкен суды бұрып әкету үшін қорғаныс үйінділері жасалып, 5000-нан астам әскери қызметкер жұмылдырылды. Жалпы қызыл суға қарсы жұмыстарды жүргізу үшін өңірде шоғырланған күштер 6000 адамнан асты. Жұмысқа волонтерлік ұйымдар да тартылды. 1,5 мың арнайы техниканың 790-ы облысқа еліміздің басқа өңірлерінен жеткізілген. Қазір Жайық, Шаған, Дергөл өзендерінің жағалауын нығайту жұмыстары жүргізіліп жатыр. 700 мың құм толтырылған қапшық пен 4 мыңға жуық тонна инертті материал төселді. Қорғаныс үйінділері 4-5 метр биіктікке дейін көтерілді. Оралда жедел эвакуациялау пункттері ашылған. Жедел желіге 512 қоңырау келіп түскен.